бұдан былай жер телімін сұрағандарға 45 күнде шешім шығарылмақ сондай ақ оған қажетті 35 құжаттың саны қысқарып тек қана төртеуі қалмақ вице премьер бақытжан сағынтаев сингапурде осындай жүйені елімізге енгізбек шалғайдағы қаланы айтпағанда орталықтағы астананың өзінде үй сапасына қатысты шағым көп жаңа пәтер алып оны ескі үйше қайта қайта жыл сайын күрделі жөндеуден өткізу елордалықтар үшін үйренішті әдетін айналғандай көшіп келген жылы полностью ремонт жасағанбыз кіріп келген жылы енді бірталай ақша кетті осы да тағы шығайын деп отыр жұрттың осындай көз жасы теледидар арқылы шенділерге әйтеуір жетіпті премьер министрдің бірінші орынбасары бақытжан сағынтаев құрылыстағы көзбаяушылықты жиналыстардан емес көгілдір экраннан естіп көретіндігін бүгін жасыра алмады енді дауы басылмайтын құрылыстағы дауды түзету үшін арнайы құжат жазу керек екен бізге бірыңғай құрылыс кодексін әзірлеу қажет онда құрылыстағы бар кемшілік ескерілуі тиіс бір айдың ішінде министрлік осы іс бойынша нақты ұсынысын ұсын үкіметке тапсырсын дегенмен ақ қағаздың бетіне ереже жазып оны орындау шенділер үшін оңайға соқпайтындай мәселен өңірлік даму министрлігінің алдында бірінің қызметін бірі қайталайтын мемлекеттік жеті бағдарламаны қысқартып қайта жазып шығу ісі тұр вице премьердің айтуынша соға қатысты ақбұлақ болсын жұмыссыздыққа қатысты бағдарлама болсын бәрінде ортақ басартық артық тапсырыс көп жеті бағдарламаның барлығында инженерлік коммуникациялық желілерді қайта жасап жөндеу тапсырыстары берілген әрине істелер шаруа көп деп әр бағдарламаға өтініш беріп аймаққа ақшаны көптеп аударып алу жергілікті басшыларға тиімді шығар бірақ олардан нәтижелі іс жоқ қой жарты жылғы жұмыстарын екшебелеген өңірлік даму министрлігінің алдына және бір тапсырма қойылды ол жер телімдерін берудегі құжаттар саны мен уақытын барынша қысқарту мәселен қазіргі кезде жер алу үшін басаяғы 35 құжат қажет болса оның біреуін дайындау үшін екі айдан бір жылға дейін уақыт кетеді бақытжан сағынтаев енді жер телімін алу үшін төрт ақ құжат қалсын және оларды қарап шешім шығаратын мерзім 45 күннен аспасын деді вице министр сингапурде осылай деп тамсанып отыр әйтеуір айдар сийдазым арман бөкей информбюро астанадан